3 жаш 7 айында тастап кеткеннен одан мен көрген жоқпын осыған дейін. Мен қызымның просто тірімі, барымы, жақсымы, соны хотя бы бір рет болсын көргім келеді. Назгүл Тұрсынниязова 9 жыл бұрын жоғалтқан қызын іздейді. Бұл ауылда бай адам болды. Талғат бай. Иә, бай болды. Сол кезде қара жіп айдап жүретін. Ақшасын бердік. Риза болып кетті дейді. Жоқ, мен ақша алмадым. Алмадыңыз ғой? Құдай куба. Жақсы. Сіз алмадыңыз, бірақ қанша берді сізге? Иә, әйелдікке боласың ба деп боламын деді. Қай жылғымын деп таныстыңыз? 63 жылғымын деп таныстым. Өтірік айтпады, 79-мын деп айтты. Бұл маған енді қарамай кетіп отыр ғой. Қыздың есімі кім? Бұрынғы аты Жаннұр екен. Қазіргі аты? Білмеймін, есімде оның ештеңкесін білмеймін. Қалай онда сіз әкесіз білмесеңіз? Өзі білсін, өзі айтсын, бәрін өзі айтсын. 9 жылда бір рет іздеп есік қағып келген жоқ дейді, рас па? Армысыздар, эфирде көреміз сіздермен Руслан Өтепбай. Қызымды көрмегеніме 3285 күн. Тұңғышынан 9 жыл бұрын көз жазып қалған Назгүл Тұрсынниязова күн санап келеді. Баласын ұрлаған бұрынғы күйеуінен хабар алмай отырған келіншектің ендігі үміті көремізде. Толығырақ бейне материалда. 3 жаш 7 айында тастап кеткеннен одан мен көрген жоқпын осыған дейін. Мен қызымның просто тірімі, барымы, жақсымы, соны хотя бы бір рет болсын көргім келеді. Құрсағынан шыққан перзентінің не өлі, не тірі екенін білмей күйінеді Назгүл Тұрсынниязова. Осыдан 9 жыл бұрын атамекені Қырғызстанға құжат жасатуға кеткен әйел қызын күйеуіне табыстайды. Алайда сенімді серігі 3 жасар қызын жетектеп ұшты күйлі жоғалған. Қырғызстанға бардым, метрикаға тапсырдым. Метрикаға тапсырып, сон күту керек қой. Сон 15 күн, бір айдан асқы жүрдім ғой. Бірақ звондап сөйлесіп тұрдым мен. Талғатпен қыз қаяқта, иә қыз ойнап жүр, берші десе, мен малда жүрмін, мен базарда жүрмін, бамбук үйде жүр. Содан ровно бір айдан кейін мен келдім. Келсем, оказывается, сол дружба деген жер ғой. Дружбадан ол кеңес деген бір кісінің малына өзінің малын қосып, соның малымен сол жерге управляющий болып кіріп алған, ал қызым жоқ. Баласын әжесіне табыстаған экс күйеу жайлы Назгүлдің жадында ешқандай жылы естелік жоқ. Айдың күннің аманында баламнан айырған жолдасым көзіме де шөп салған дейді ол. Баста мен оған сендім. Мен онымен семья болам, семья осындай болатын шығар деген оймен тұрдым. Мен одан бала көтердім. Содан кейін барып мен білдім, что Талғаттың жүргіш адам екенін. Ол только мен ғана емес, басқалармен де емес, мысалға. Алдына қандай әйел шығатын, байы бар ма, байы жоқ па, сондайларға да барып жүрген ол. 40-қа келіп қылық шығарған күйеу Назгүлді күн көріптіміз. Қаласа ермек, қаламаса керек қылмаған жігітке әйелдің айтар назы көп. Ол өз айтатын да, мен сен қатының қылам деп, на самом деле мені как ашынасы сияқты ұстаған да. Мен сол жерде қол ашына қалаған кезде кеп жата салады. Қалаған кезінде кете салады. Мен ол жерде малын қараймын, тамағын пісірем, малшылардың тамағын пісірем, малын кіргізем, сиырын сауам. Ол жерде мен құл сияқты ұстаған. Бір жағынан ашына, бір жағынан құл бесплатный. Назгүлдің экс жолдасы қазір қайда? 9 жылдан кейін ана мен бала қауышала ма? Бүгін көреміз. Туған қызын 3285 күн көрмеген ана Назгүл Тұрсынниязованы көреміздің студиясына шақырамыз. Қош келдіңіз, Назгүл ханым. Төрлетіңіз. Қызыңыздың есімі кім? Қызымның есімін өзім қойғам, Жаннұр деп. Жаннұрды босанған кезде жасыңыз нешеде болатын? Жаннұрды босанған кезімде жасым 26-да болған. 26-да. Иә. Кімнен босандыңыз? Әкесі? Талғат деген кісіден. Талғат екеуіңіз сүйіп қосылдыңыздар ма? Жоқ, мен ол кісіні, мен өзім осы Алматыда неде жұмыс істейтін, ресторанда жұмыс істейтін, сол кезде тұрған пәтерімдің несінде сол жерге келіп жүрген адам екен да, мен оны білмеймін. Сол біздің пәтер... Қазір нақтылайық, пәтеріңізге келіп жүрген адам дегенді қалай түсінеміз? Пәтер иесінің досы да, танысы, жерлестер екен да. Сол жерге келіп жүрген екен, сол жерден бізді көріп жүрген, мен құрбым екеуміз пәтер жалдап тұратын. Ол кезде сіздің басыңыз бос? Ол кезде бос болатын басым. Содан таныстыңыздар? Пәтер иесі таныстырды, үлкен кісі. Таныстырды, ол кезде мен оны мән берген жоқпын. Түріне де қараған жоқпын, айттым, жоқ, маған керек емес, мен ондай не іздеп жүрген жоқпын, жұмысым бар. Талғаттың жасы нешеде болатын ол кезде? Талғат ол кезде маған өтірік айтты. 79 жылғымын деп бір айтты, 75 жылғымын деп бір айтты. Мен
Ал Шынтуайтында? Шынтуайтында ол 63 жылғы кісі екен. 63 жылғы кісі болған. Мен оны Жаннұр қызыма аяғым ауыр кезде барып білдім. Ол үлкен кісі екен. Әйелім қайтыс болған деп айтқан. Сөйтсем, әйелі де қайтыс болмаған, әйелі де бар, 4 бала шағасы бар. Мен өзім 85 жылғымын. Қызыңызды 9 жыл көрмегеніңіз рас па? 9 жыл көрмедім, я рас. Не себеп болған? Не себеп болғанда мен екінші қызымды босанған кезде туғанда да Жаннұрға мен метирка алмаған едім. Өйткені біз заңды түрде ЗАГСта болмағаннан кейін бұл жақтан метирка ала алмадым да. Сонда 3 жастай жүрдік. Ол қызыма метиркасыз солай жүрдік. Соң екінші қызымды босанғаннан кейін сол Қырғызстаннан барып метирка алып келуім керек болды екі қызға бірдей. Демек Жаннұр сіздің екінші құрсағыңыз ғой. Екінші қызыңыз ба? Жаннұр мен екінші құрсағым ол. Иә. Содан Жаннұрдың құжатын рәсімдеу үшін сіз жоқ, Жаннұрдыкін емес. Жаннұрдыкін одан кейінгі туған босанған қызымдыкін. Жаннұр үлкені болып тұр ма сонда? Ортаншысы. Бірінші қызыңыздың есімі кім? Бірінші қызымның есімі Жансая. Одан кейін Жаннұр. Одан кейін Жаннұр. Ол да Талғаттан ба? Одан кейін Тоғжан. Одан кейін? Одан кейін Аяру. Осы 4 қыз да Талғаттан ба? Жоқ, одан емес, Жаннұр. Тек Жаннұр ғана Талғаттан. Өйткені біз сол аралықта екеуміз ұрысып қалдық та, біз ажырасып кеткенбіз. Жақсы, толығырақ түсінікті болу үшін біздің тілшілерімізге айтқан екен. Экранға зер салайықшы. Бірге тұрайық деді маған. Тұра берейік, бірақ басқа жерден фазенда аламыз. Тірлігімізді істемесем барып баланың қызымнан екеуміз ЗАГСта болмағаннан кейін қызымнан метиркасын мен өзім атымнан алуым керек болды. Қырғызстаннан барып алуым керек болды да. Соны бамбукты таста деп алып қалған қызым еркелет бамбук дейтінбіз. Оны маған тастап кет, мен қарай тұрам, где-то 10-15 күнде істеп бүтсем, метирка шықса келесің ғой деп сөйтіп айтты. Мен айттым, я дедім, уақыт өтіп кетпей тұрып, барып, действительно бір ай, 2 айда істетіп алу керек деп. Сөйтіп мен кішкентай жүргектегі қызымды алып кетіп қалдым. Қырғызстанға бардым, метиркаға тапсырдым. Метирка тапсырып, соны күту керек қой. Соны 15 күн бір айдан астығы жүрдім ғой. Бірақ звондап сөйлесіп тұрдым мен. Талғатпен қызғақта, қыз ойнап жүр, берші десем, мен малда жүрмін, мен базарда жүрмін, бамбук үйде жүр, ана жақта жүр, сондай деп айтып жүрді. Мен жарайды дедім да, жүре бердім да, сенген адам. Содан ровно бір айдан кейін мен келдім. Келсем, оказывается, дружба деген жер ғой. Дружбадан ол кеңес деген бір кісінің малына өзінің малын қосып, соның малымен сол жерге управляющий болып кіріп алған, ал қызым жоқ. Қызым ол жерде жоқ екен. Соны мен сұрадым, қыз қаяқта деп. Сөйтіп әжесі алып кетті, әжесі біраз күн жүре тұрсын деді, өйтті. Мен айттым, мен өзім келдім, алып келіп бамбукты дедім. Мен өзім алам, өзіміз не аламыз деп сөйтіп. Сосын әкелем, сосын өзім, маған басқаша сылтауларды айтып бастады. Жандос сұрап жатыр, інісі бар. Жандос сұрап жатыр, інісінде тоже 5 ұл болатын да. Сол Жандос сұрап жатыр, қыз қылып алам, мен асырап алам, сендерде бар ғой, қыз деп айтты, үйтіп айтты, бүйтіп айтты деп, солай айтты. Соны мен айттым, жоқ дедім. Маған даже мені сынап, предлагать етіп, маған ақша да айтты, малды да айтты. Назгүл, Қырғызстанға сіз жалғыз өзіңіз кеттіңіз бе? Жүргектегі қызыммен кеттім. Жүргектегі қызыңыз бе? 2013 жылғы қызыммен кеттім. Жаннұрдан кейін? Иә, Жаннұрдан кейін. Ал Жансая қайда қалды? Жансая ол мен ең үлкен қызым. Ол өзім әке-шешемде. Нағашыларында? Иә, нағашыларында. Мен өзім туған әке-шешемде. Ол қазір 13-те. Сонымен сіз Қырғызстаннан аман-есен оралдыңыз. Елге келгеннен кейін қандай жағдайды байқадыңыз? Елге келгеннен кейін сол ауылға келгенде Талғат ол жерде болмады. Малын бәрін алып, басқа жерге фазендаға көшіп кеткен екен. Иә, сол ауылда просто көрші негізіне. Сөйтіп Талғатты көресіз? Иә, Талғаттан сұрайсыз қызды? Иә. Не дейді Талғат? Сұраған кезде ол айтты, әжесімен Шымкентке тойға кетті деді. Сол жаққа кеткен, келет. Алғашқы кеткеннен келген уақытыңыз 1 ай ма, 1,5 ай ма, қанша уақыттан кейін келдіңіз? Где-то бір айдан асты. Қанша уақыт екен білмеймін, где-то 1 айдан асты. 1 ай уақыт аралығында сөйлесіп жүрдіңіз қызыңызбен? Иә, сөйлесіп, телефон арқылы сөйлесіп жүрдік. Ол бала жүр деді. Сөйлестір десем, мен малда жүрмін, мен үйде емеспін, ол ана жақта қалды, сөйтіп. Сылтауратады. Иә, сылтауратады. Осы уақыт аралығында
сіз Қырғызстанға кеткеннен кейін күйеуіңізбен араз болдыңыз ба? Әлде отбасылы болып тұрып жүрдіңіздер ме? Жоқ, біз ол кезде 2012-де ұрысып қалдық. Ұрысқанда сол малшысы келіп ұрды да мені. Сіз ажырасып Қырғызстанға кеттіңіз. Иә. Талғаттың туған туысқандары, ата-анасы, бауырларына бардыңыз ба? Менің қызым қайда деп. Бардым. Олар не деді? Мен уже білдім, что маған уже қызды көрсетпейтінін мен уже сездім. Содан кейін Талғатты айдатып, мен ауылға бардым, Қордайға. Әке-шесінің үйіне бардым. Бірақ ол үйде только атасы ғана болды, папасы ғана болды. Сіздің атаңыз. Иә, сол ғана болды. Олар айтты, әлі келген жоқ, Шымкенттен тойда жүр, олар қыдырып жүр. Мәселен, мән-жайын түсіндірдіңіз бе? Менің қызым Иә, жоқ мен деп. қызымды алып кетуге келдім дедім, әлі келмеді ма, сондай деп не қылып едім. Жоқ деді. Содан кейін бұлар маған угроза бастады. Мысалға психологический давление маған. Кешіріңіз, қанша уақыттан кейін бардыңыз қызыңызға? Сол 2014-те тастап кетіп отырмын ғой. Иә. Тастап, сол метирка істетіп, 1,5 айдан кейін барып отырмын да. Әлі сиясы кеппеген демек. Иә, Содан кейін 1,5 қандай зорлық жасады, көрсетті? Зорлық болғанда бұлар мені как не сияқты, мен уже басқа жақтың адамымын, пропискаға да отырмағам ол кездері. Нелерім өтіп кеткен. Қазақстаннан айдап жібереміз деп қорқытты ма? Иә, сондай сөздермен қорқытты, қаматып жібереміз. Сен даже мына қазір қолында тұрған жүргекте қызыңды тоже алып қойсақ, не істей аласың, сен қолыңдан түк келмейді. Содан да қорқтым бір жағынан. Мысалы, может қамалып кетсем, может ана тағы да кішкентай қызымдан айырылып қалсам, мысалы, таможнядан өткізбейді ғой, сен қаяқтан келатсың, пропискада отырмағансың. Мен сондай жағдайда мен қайтып қызымды көтеріп, мен қайтадан Қырғызстанға кеттім үйге. Сізге сенейік, 9 жыл бойы әрекет еттіңіз. Иә. Әрекеттен ештеңе шықпады. Иә, шықпады. Бізге Назгүл хабарласқаннан кейін мәселені барынша зерттедік. Таяқтың екі ұшы бар, өзгелер не дейді? Мүмкін Назгүлдің құрбылары ақиқатты білетін шығар дедік. Құрбысынан сұхбат алған болатынбыз. Экранға зер салайық. Сол Назгүл сол бір 11 жылдай ма, 10 жылдай ма сол Талғаттың құлы болды ғой, сол ұстады ғой Талғаттың үйінде. Сиырын сауып, малын бағып, боғын шығарып, қыс демей, жаз демей. Біз ондай жұмыс істеген жоқпыз. Біз үйде жататым мен өз басымша. Сол кезде анда-санда келіңдер дейді, барамыз, сол кезде қарасаң деген жаңағы кілең еркектің ішінде. Ана өзі бастық жатады, солардың тамағын жасайды, солардың кірін жуады, солардың боғын нетеді, малын сөйтіп жүретін Назгүл. Біз енді жанымыз ашитын. Сонымен 11 жыл ма, 10 жыл ма сол құлық ұқсап ұстады ғой. Одан атын білмеймін, Бамбок дейміз, қызынша Бамбок дейтіміз. Сонысын туды, осы Талғаттан. Соны екінші қызын туды. Мына Бамбогын екінші қызын туып атқан кезде бұл ұрлап алып кетіп отыр ғой, Назгүлге айтпай. Сен мынаны кішкене нетіп ал, жағаға. Мен 40-на дейін жоқ, 40-на дейін мына мен ананы жағаға. Бұның осы Талғаттың қарындасым, әпкесіме біреу бала тумаған. Бір несінде соған беремін деп айтып жүр деп айтқан. Бірақ та мен оны білмеймін. Соған беріпті осы қарындасым, әпкесіме осы екеуін білмеймін. Бұны құртып отқан ана күйеуім жағаға. Алдап әкеп, еще әйел қып, еще бала таптырып, еще баласын алып ап, ит қып неткен. Назгүл екінші қызын туып жатқан кезде алып кетті дейді, рас па? Екінші қызымда туып жатқанда емес, екінші қызым уже туылғаннан кейін. Шақалақ кезінде алып кетті ғой, иә? Ал Жаннұр ол кезде қанша жаста? Жаннұр уже ол кезде 3 жас 7 ай болған. Өзінен едәуір жас келіншекті Талғат Мамырбеков құлдықта ұстады ма? 9 жыл бұрын жоғалған қаршадай қыз қазір қайда? Шағын жарнамадан соң білеміз. Енді сол ауылда бай адам болды. Талғат бай. Иә, бай болды. Сол кезде қара жіп айдап жүретін. Ақшасын бердік. Риза болып кетті дейді. Жоқ, мен ақша алмадым. Алмадыңыз ғой? Құдай күбә. Жақсы. Сіз алмадыңыз, бірақ қанша берді сізге? Назгүл Тұрсынниязова 9 жыл бұрын жоғалтқан қызын іздейді. 2013 жылы көршілес Қырғыз еліне құжат жасатуға кеткен келіншек тұңғышын күйеуіне табыстайды. Алайда күйеуі 3 жасар қызын жетектеп ұшты күйлі жоғалған. Назгүлдің бұрынғы жолдасы не себепті қашып кетті? Жалғыз басты ана 9 жыл көрмеген қызымен қауышала ма? Бүгін көреміз. Сізге туу туралы куәлік бар ма? Иә, мен соны Соны сұрай отырмын да. Бұл Қырғызстанның туу туралы куәлігі ме әлде Қазақстанның? Қырғызстандікі болып тұр ғой, ол қалай? Қырғыз Республикасы туылғандығы туралы куәлік. Жасыл. Біздікі көк, иә? Ішінде не дейді? Тұрсынниязова Жаннұр Асқарбековна. Иә. Міне,
Менің папам Әкесінің орнында жазу көрсетілмеген, анасы деген жазуда Тұрсынязова Назгүл Асқарбековна тұр. Қыз қай мектепте оқып жатыр? Қыздың баққан ата-аналары қайда? Барлығын көреміз тілшілер дәл қазір іздестіру үстінде. Ал оны табам дегенше ортаға сіздің құрбыңыз Гүлмира Разақованы шақырамыз. Гүлмира, қош келдіңіз. Назгүлді қанша уақыттан бері танисыз? Біз Назгүлді мен танитыным біздің ауылға жағаға Талғат деген кісі. Көшіп келді, қаяқтан көшіп келгенін білмейміз. Экс-күйеуі ғой, бұрынғы Иә. күйеуі. Енді сол ауылда бай адам болды. Талғат бай. Иә, бай болды. Сол кезде қара жіп айдап жүретін. Біз ояққа барған кезде, біз бұлар тұратын базда етіп сайға, сиырға түсіп жүретінбіз. Сол кезде бұл Назгүлді көретін мен. Соның боғын шығарып, сиырын сауып, сол жерде жүрді. Сіз қызметкер ретінде жұмыс істеп жүрдіңіз бе, әлде әйелі болдыңыз ба? Мен әйелі де болдым, қызмет. Тойларыңыз болған ба? Жоқ, онда. азаматтық неке ғой, Ондай ештеңе болмаған ғой. Жоқ, басында, қараңыз, басында сіз айттыңыз ғой, менің тұратын пәтерімнің иесінің досы деп. Иә, досы. Сол ауылда тұрдыңыз ғой сіз? Сол ауылда емес, Алматыда қалқан. Алматыда. Ол кезде Талғатпен сізді жұмыс байланыстырмайды. Жоқ, ешқандай. Танымаймын да мен ол кезде. Содан кейін танысқаннан кейін сол содан ауылға кейін. апарады ғой. Иә, танысқаннан кейін Қожалыққа. ауылға алып барады. Мен бұл кісіні танысып жүргенде аға сіз деп қана сөйлесіп жүрдім. Как раз 2 күн демалысымда мен Алтын Ордаға баруым керек болды да. И шықсам бұл кісі далада постоянно уже мен білетін бұл алаңдап жүретін ше. Постоянно маған еще қырғызша сөйлейтін. Қарындасым, қалайсың? Бұл мені былай алып барады. Мен 2 күн демалысымда үйде болған кезде Алтын Ордаға баруым керек болды. Сол далаға шықсам, шығып уже кетіп жатқан кезде бұл машинасымен сол пәтердің алдында тұр екен, сыртта ана хозяиндар жақта. Соны қайда баратсың деді. Мен айттым, Алтын Ордаға дедім. Алтын Ордаға барып қайттым, сәлемдеспе дедім да. Жүр алып барып тастаймын бірге деп. Мысалы мен как раз сол жаққа бара жатырмын деді. Жарайды деп отырдым. Содан бұл мен мына жерде жұмысым бар еді деп бұрындай жаққа мен қазір кіріп шығайыншы деп сөйтті и алып кетті. Солай бір алыс жолдармен, мазардың арасымен, бір какой-то бір жолдармен кешкі сағат 9:30-10-дарда мені сол фазендаға алып келіп отыр ғой. Сонда сізді күштеп, қалындық етті ме сізді? Алдап алып кетті, бірақ күш деген жоқ. Сосын жарайды, сіз алданып бардыңыз. Ары қарай таңдауды жасаған өзіңіз ғой, иә? Иә, ары қарай таңдауды жасаған өзім. Талғат туралы айтып беріңізші. Бір білсе сіз білесіз ғой. Енді ол Талғат сол біздің ауылда бай адам болды ғой. Жоқ, мінезі қандай, жалпы қандай адам деген. Мінез енді бүйтіп тұйық, біз ол кісімен бүйтіп сөйлесіп көрген жоқпын. Мен өз басым біз сөйлесіп көрген жоқпыз. Просто мен оны білген жоқпын, что мал соныкі екенін білген жоқпын. Өйткені ол малшымын деп не қылды да, мен жалдалмалы жұмысшымын деді ғой сіз. Алдыңыз ғой, қинап сіз зорлап жаттыңыздар ма мысалы? Бір где-то 15 күннен кейін мен көндім, что мен қалаға шығуым керек болды. Я жарайды деп келістім. Арыз жазбадыңыз, бірге тұрдыңыз. Енді қалай тұрдыңыздар? Қалай тұрғанда сол фазендасында. Жақсы тұрдыңыздар ма, жайлы тұрдыңыздар ма? Жоқ. Қалай тұрдыңыз? Ұрып соғушы ма еді? Ұрып соққанда мазақ қылатын сөздер бар болатын. Сен қырғызсың ғой, сендер не істеп аласыңдар, сондай қылып не қылып жүрді. Бірақ мен көніп жүрдім. Мен кешірім сұраймын. Әр нәрсе бірдеңке болардың алдында түп санасымен адам сол жағдайды сұрап алады. Сіздің әкеңіз қайда? Онымен қандай қарым-қатынаста болдыңыз? Өйткені сіз әкеңізбен жасты адамға тұрмысқа шығам деп уже шешім қабылдадыңыз. Әкеммен жақсы. Ешқандай араларыңызда кірбің жоқ қой? Жоқ. Қызым деп сізді сыйлайды, сіз Асқар әкем деп қабылдайсыз. Сіз сол жерде андай негативный самоопределение деген нәрсе бар. Сол жерде өзіңіздің керек емес екеніңізді сезіндіңіз да, іштей. Сіз әкелік бұл кісінің айтпақшы, әкелік мейірімді сол кісіден көрдіңіз ба? Сондай бір мейірім бере алды ма сізге? Содан кейін... Иә, баста жақсы болады. Негізі мына Назгүл жақсы адам, бір жуас та. Қыз баланың басын алады да, шалдар бар ғой неше түрлі. Біздің Нұрлан мырзаның айтпағы, балалық шағыңызда әкеңізден, яки болмаса әкеңізбен жасты бір ер кісілерден зәрезап көрдіңіз бе? Көрдім. Кімнен? Өзімнің папамның інілерінен. Қандай зәрезап көрдіңіз? Ұратын. Вот сол ғой, психология бойынша. Енді травмалар бар ғой, оның бәрі тұр. Сізді әкеңіздің туған туысқандары дөмпештеп ұрып жатқан кезде әкеңіз қайда болды? Әлде әжеңіз қайда болды? Әкемдер ол кезде мен өзімдің нағашы әжемдер жақта болды, мамам жақта сол жақта. Сайыз кезі ғой, сайыз кезінде сол мамалар сол жақта болды, мал бағып өзім нағашыларымның несінде болатын. Сіз арқаңызды түзу ұстап, өзіңізді керемет ұстағанмен, бірақ ішіңіздегі нәрсе
примерно көрінеді. Біздің просто жұмысымыз сондай болғаннан кейін тәжірибеде көрінеді. Жақсы, айтып жатқаны рас қой. Иә. Сол нәрселер өміріңізде тағы да қайталанбау үшін мына жақтағы болған нәрселерді зерттеп бір түйінін шығарып орнына қойып алсаңыз, болашақта бақытты әлі күшті боласыз. Қызыңызбен бәрі жақсы болар, иншалла. Сонымен Талғат дейтін мырза расымен бай ма, әлі қуатты ма? Біз іздеп арнайы Достық ауылына барып, сіздердің көршілеріңізден сұхбат алған болатынбыз. Сол Талғат мырзаның көршілерінен аламыз. Экранға зер салайықшы. Талғат деген кісіні енді мен қалай танимын, фазендасы болған осы жерде, өзінікі ма, інісінікі ма білмеймін. Малдары сол кісінікі болған. Ол кісі малшы, өте дәулетті кісі болған. Талғат деген кісі. Бірақ Назгүлмен енді олар мушы жина болып тұрған жоқ. Олар как не? Малшысы болатын үйінде, сиыр сауатын Назгүл деген келіншек. Жақсы тұрған, содан 2 қызы бар Талғат. Мал ұстап қой бақты ма, сиыр бақты ма, кейін көп жыл болып кетіп қалды. Қайда? Зендасы бар. Қандай жұмыс істейтін білмеймін, сол малмен айналысатын шығар. Хазендасы болды, болғанда мен мамам бұрын істеген о жерде. Білем, сиыр сауып некен. Талғат деген кісі осында тұрды, жігіт. Біздің кіші ғой. Нормально тұрды, елмен жақсы араласатын. Ферманың адамдарын бәрімен жақсы араласатын. Дәулетті, бай дәулетті болып. Сондай. Короче, бай тұрды. Ана мен қыздың қауышуына кім қарсы? Назгүл қолхатты қалай жазып берген? Шағын жарнамадан соң білеміз. Қай жылғымын деп таныстыңыз? 63 жылғымын деп таныстым. Өтірік айтпады, 79-бын деп айтты. Тоқалдыққа демек. Әйелдікке боласың ба деп боламын деді. Енді сұрақ, сонда бұл кісі сіздің әйеліңіз болмай тұрып сізбен төсек қатынаста болып жүрді ме? Болды, біраз болдық. 6 баланың анасы Назгүл тұңғыш қызын іздейді. Осыдан 9 жыл бұрын экс-жары Талғат баласын уақытша бағамын деп із-түзсіз жоғалған. Ал қызын іздеп шырылдаған әйелдің артына адам салып қорқытқан көрінеді. Назгүлдің перзенті қазір кімнің қарамағында? Ол өзінің биологиялық анасы жайлы біле ме? Эфирде көреміз, біз жалғастырамыз. Талғаттан кейін кіммен таныстыңыз, кіммен ерлі зайыпты болдыңыз? Сол ауылдағы жігітпен. Есімі кім? Есімі Серік. Серік. Ол сол ауылда. Өзге қалаларда емес, республиканың. Қалған балаларыңыздың әкесі. Экранға зер салайықшы сонда. Талғаттың ақиқаты қандай екен? Сонда тастап кетті, ол баланы тастатты, мынаны мен Астанаға кеттім, басқа тұрмысқа шықтым деп кетті. Содан кейін оны мен көргем жоқ. Бала менің қолымда болды. Содан бір таныс адамның қолында болды. Сол үйде екеуміз малда болдық, сол кезде жүрді. Бала ешқандай қиналмай өсті. Содан қарындасыма айттым, осындай кішкентай қыз бар енді. Содан бағып алды қарындасым. Ол ауылда үлкен азамат, бойжеткен қыз болды. Өзі еркімен тастап кетті, кейін барып не қылды ғой. Қағазын беріп, бәрін қолғатын беріп, рұқсат берді ғой, метрке берген, туылған куәлігіне аударғанға бәріне өзі келісім шартын берді ғой. Қырғызстаннан қағазын әкеп берді. Қырғызстанның азаматы дегеннен кейін Қырғызстанның қағазын да әкеп, өзі әкеп берді. Ешқандай не жоқ та бұл. Өзде де тиынын алды. Тиынын беріп, ары бергісіне өзі жәрдемін берді. Енді ақиқат бір өзі біледі ғой. Ол енді аналыққа лайықты адам емес. Неге десең айтқанға көнбейді, біріншіден. Екіншіден кішіпейілдік жоқ, балаға деген көзқарасы өте неде. Темекісін чегеді ол өзі, бұрыннан чегеді, темекісін тартады. Анда-санда ішіп алатыны да бар, бой бермей кететіні бар ғой, ішіп алады. Сондай бар оның енді, айтсаң ол бәрі бір көнбейді ғой, қанша дегеніне. Өзі келіп, өз еркімен құжатқа қол қойып, тапсырып кетті дейді. Қандай құжат? Ақша алды деді. Жоқ, мен бұлардан ешқандай қаржылай көмек анамына мен алған жоқпын, сұраған да жоқпын, алған да жоқпын. Өтірік айтады. Бұлар мен уже қызымды көрмегеннен кейін маған нотариустан доверенность жазып бер деді. Біз уақытша қарайтын деп. Мен уже қызымды көре алмай, мен оларға айттым, жазсам Қырғызстаннан жазып берем, уақытша доверенность, уақытша жарайды, қарайды. Қай жылы жазып бердіңіз оны? Мен оны 2014-те жаздым. Он жарамдық үш-ақ жылға жарайды. Нені сізге енді бірдеңке айта кетейін, сіздің барлығын түсініп отырмын. Сіз Қырғызстан азаматшасыз. Сіздің қыздарыңыз да қазір Қырғызстан азаматшасы. Қырғызстан азаматшасының жаңа ішінде туу туралы куәлігінің ішінде Талғат әкесі деп көрсетілмеген бұл жерде. Ал сол үшін ол әкесі ма, әкесі емес па? Дәлел жоқ. Ал сол себептен сіз құзырлы орындарға барып арыз жаздыңыз ба? Ал болмаса жаңағы Қырғызстан посолына барып осы шағымдандыңыз ба осылай жайлы айтып? Өйткені бұл Қазақстан азаматшасы емес,
Қырғызстан азаматшасы, ол жерде әкесі деп көрсетіп тұрса, біз қазір сотқа жүгінетін. Иә. Бұл халықаралық деңгейдегі дау дейсіз ғой, иә? Балаңызды, қызыңызды ұстайды. Сол себептен сізге шағымдану керек. Ақшасын бердік. Риза болып кетті дейді. Жоқ, мен ақша алмадым. Алмадыңыз ғой? Құдай куә. Жақсы. Сіз алмадыңыз, бірақ қанша берді сізге? Берген жоқ. Ұсынды ғой енді, ұсынды. Ұсынғанда нақты мынандай қаржы деп айтқан жоқ. Мен сұраған да жоқ. Маған Жоқ, керек емес. ұсынды ма, ақша ұсынды ма? Ұсынды ма? Міне, соңғы рет сұраймыз сізден. Айтасаңыз. Ұсынды ма, ақша ұсынған жоқ па? Ақша ұсынғанда айтты, Не деп ақшасын айтты? берейік деді. Ақша берейік, қаржылай біз саған көмектесіп тұрайық, мына қолында кішкентай жөргектегі балаң бар ғой. Мен жоқ дедім. Мен ақша Үзілді кесілді қарсы болдыңыз. Иә, мен алған жоқпын ақша. Жақсы, сонымен Талғат Мамытбековтың ақиқаты қандай? Студияға өзін шақырайық, білейік. Талғат мырза, қош келдіңіз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам, жайғасыңыз. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Талғат мырза, жасыңыз нешеде? 59-дамын. 59-дасыз. Иә, ұзақ жасаңыз. Аумин. Танысқан кезде Назгүлмен қаншада болдыңыз? Енді қай жылдар Назгүл өзің білесің ғой бәрін. 50-де болды ғой, 2014. Жарайды. Қай жылғымын деп таныстыңыз? 63 жылғымын деп таныстым. Өтірік айтпады, 79-бын деп айттыңыз. 79 емес, Назгүл. Қой, құдайшылық. Жарайды, енді 70 бәрін айттым, бірін айт енді Назгүл. Мына көпшіліктің ортасында екеуміз өтірік айтқанымызбен бәрібір келмейді. Сен өтірік айтпа, сен. Тыңда. Енді тыңдасаңшы, осындай әдетің бар да адамды бастыртып қоймайтын әдетің бар. Сондықтан сен ақсап жүрсің. Енді Алланың берген қызы бар. Сен айттың. 4 айлық болған кезде айттың. Мына қыз 4 айлық болды, Талғат не қыламыз дедің. Қаскелеңге бардық. Алдыртамыз дегенде Сөрдегі азамат айтты саған. Мынау алдыртуға болмайды деді. Неге десең баланың ішінде тірілік болған бала деді. Оны алдырғанға обал болады деді. Обал сауаптан қорқасыңдар ма деді. Сонымен жүрегім алып қалдым, ертең аласың дегеннен кейін, ертесінде бардық. Өзіңе түсіндіріп айт. Сіз өзіңіз сонда мына келіншегіңізді жетектеп жүрсіз бе? Жоқ, бірге бардық ғой. Бой бермейді айттым. Аман алып қалдым деп тұр ғой. Иә, содан кейін врачқа да айттық, қой енді обал болады, алдырмай-ақ қойыңыздар дедім. Өзіңіздің заңды некедегі әйеліңіз бұның бәрін білетін бе? Біледі. Бұл 4 айлық болғанда маған айтты. Мына бала бар ішімде деді. Назгүл енді Алла бұйыртса, сол баланы не болса да босандырып алайық дедім. Енді сұрақ, сонда бұл кісі сіздің әйеліңіз болмай тұрып сізбен төсек қатынаста болып жүрді ме? Болды, біраз болдық. Демек, бала жоспарланбаған. Жоспарланған бұл жоспарға келмеген нәрсе. Сонан кейін осындай болды дегеннен кейін жарайды дедік. Бұл айтты, мен алдырып тастап кетемін деді. Баланы алдыртам дегеніңіз рас па? Бұл Жаннұрдағы емес, одан кейінгісін алғыздық. Мен сол Жаннұрды ше? Жаннұрды алғызам деп мен айтқан емес. Екеуміз бардық қой, тіркеуде де бар. Қаскелеңнің несіне барса тіркеуде де бар. Жазылды. Есімі Назгүл. Назгүл. Қайда таныстыңыз? Менің жерлесім ағам бар, марқұм болған. Енді бауырлас. Сол кісінің бір күні күндердің күнінде сол кісі келіп жүрген. Сонан кейін мен істеп жүрген бір жұмыста. Соң келді, сол кісі айтты, аға мен осындай бір жұмысшылар керек еді, анау мынау тіршілікке өзімізге тамақ істегенге дедім. Сонан кейін бізде квартиранттарға келіп жүрген қыздар бар ғой деп, мына Назгүлді көрсетті. Назгүл сен 2 айдың квартирасын төлемепсің сол кезде. Қандай мақсатпен таныстыңыз? Келді, танысып екеуміз. Жұмысқа алу үшін таныстыңыз ғой. Бұл айтты, квартирасын төлей алмай жатыр деді. Сонан кейін мен әйелім кішкене денсаулығы болмады. Бұл айтты, мен ары бер өмірдің осы жүремін бе қаңғып. Маған мен осылай неге шығасың ба дедім енді. Неге шығасың? Әйелдікке боласың ба деп айттым. Айттыңыз ба? Айттым. Тоқалдыққа демек. Иә, әйелдікке боласың ба деп боламын деді. Айтты ма? Сонан кейін боламын деді. Соны айтайын. Соңғы болам дегеннен кейін екеуміз көңілдесіп болдық. Рас. Әйеліңіз біле ме? Әйелім біледі. Өтірік айтпа. Сонан кейін білет айтайын. Сонан кейін жарайды, мен өтірік айтсам айта берейін. Сонан кейін бұл 4 айдан кейін айтты, 2 қабатпын деді. Маған айтты, 2 қабатпын деді де. Қуандыңыз ба? Мен жарайды бола бер дедім. 4 айдан кейін сүйінші айтты. Сүйіншісін қуандық, мен қуандымды айттым, онда бала болса дүниеге келсе сәбиді алдырмаймыз дедім. Міне, енді осы жағдайдан әйеліңіз хабардар ма? Хабардар. Босанды бұл Ұзынағашқа апарып босандырып алды. Мен өзім апарып тұрып роддомға, бұл Қырғызстан азаматының тіркеуіне Қазақстанға болмайды деді. Ең құрдасы таможняның қағазын әкеңіз деді өткен. Болмайды деді. Әкелеп көкелеп өзіңіз білесіз ғой, қазақпыз ғой. Айналайын мына баланы деп апардым ғой Назгүл. Сені сүйерге жатқызып тұрып босандың, сары қызды тудың. Алып келдім үйге. Соның жағдайын бәрін жасап, тұрарға апарып чырылдап соны баланың енді оны жақсылықты жасап жатсаңыз өзіңіздің қызыңыз балаңыз үшін ғой. Талғат мырза, қараңызшы. Жақсылығыңыз өтіпті, бірақ өзгенің қызы емес, өзіңіздің иә, қаныңыз ғой. өзіңіздің қызыңызға. Бұны маған бір ретіңді айттың сен, Назгүл.
Сен сондай адамның қанына тиетін адамды сөз айтасың да, екеуміз сен сөзге келдің, сен мен енді кемсітіп қақпас дегендей сөз айттың да, мен ана баланы керек болса дегдомға деге шамалғаның неге кәскелеңге өткіземін дедің. Назгүл дедім. Сыртыма ішіме сыйған бала сыртыңа да сыяды. Неге сен сөйтесің деді мынаған айт. Бұл бұлқан тұр болып кетті. Жарайды, өтірік айтып Талғат мырза, тұрмын. екі келіншегіңіз Бәйбіше мен Тоқал бір шаңырақта тұрды ма? Тұрған жоқ. Сіз жұмыста Назгүлменсіз, үйде Бәйбішеменсіз бірге. Жоқ, мен осымен бірге жүрдім ғой мен. Бәйбіше қайда? Бәйбіше қалада тұрды. Бәйбіше ауру болғаннан кейін денсаулығынан ота жасалды. Иә. Кішкене жұмысқа жарамайтын ота жасалды. Бәйбішеңізге сіздің қолдауыңыз керек кезде сіз тастап кетіп отырсыз ғой, Жоқ, қолдап отырғанда мен екеуін де тастағам жоқ. Қалай сіз айттыңыз ғой қазір ғана, мен күндіз-түні осымен ғой дедіңіз ғой. Жоқ, күндізді жұмысымда болам. Кішкентай мынау баласыны енді құрсағында ғой. Түнен ғой мен айттым, Назгүл дедім, ешқандай қиналма. Осы жерде тұра бер. Көршілер бұны құлғып ұстады дейді ғой. Ешкім құлғып ұстаған жоқ. Сіз жас қызбен жатқанда намыстанбайды екенсіз, бірақ қақпас дегенде намыстанбайды. Иә, соны айтайын деп отырмын да. Соны айтты да, соны мен биттім. Назгүл дедім. Бала қалсын, біздің қолымызда өссін. Иә, өзіңіздің балаңыз ғой. Өсіп өнсін. Кішкентай сәби ғой дедім. Ана сары қыз жөргелеп жүгіріп жүреді. Еңбектепші, өзің Назгүлен шындығыңды білесің ғой. Жоқ, жап-жас қызды алып алып сонда сіз қандай сөз естимін деп ойладыңыз сонда, айтыңызшы маған. Өзіңіз жас қызды алған екенсіз. Егер жас қызға жағдаят жасап бере алмасаңыз, бұл маған енді қарамай кетіп отыр ғой. Енді сіз о бастан қарамайтынын білсеңіз, неге түртесіз, неге тиісесіз, айтыңызшы. Тиіскенде екеуміз көңіліміз жақсы болды. Енді бұл маған ерлі зайыпты тұрайық деді. Баласы айналайын екенде, бірақ шешесі кетар екенде. Шешесіне де айттым, менің жанымда бол деді. Анасын неге қабылдамайсыз сіз? Жоқ, мен бұны қабылдадым. Сіздің сөзіңізге сенейік. Сіз айтқан екенсіз, бүкіл арман мақсатты бірге орындайық деп уәде берген екенсіз. Сені мен 1 жылдан кейін көрдім. Аға, енді бөлмеңіз. Мен сөзін бөлмеңіз. Арман мақсаттарды бірге орындайық деп уәде берген екенсіз. 1,5 айдан кейін келді ғой. Неге сол кезде қызын ұстатып жүрмедіңіз анасына? Бұл келді де, міне, Назгүл келді де, сен келдің. Болды, мен кеттім Астанаға дедім. Қыз сенікі қалсын дедім. Екінші қызға келмеймін дедім. Соң кеттің. Содан ана оралма Ербол бар. Кеңес ағалар да бар. Айтбек сөйерде жұмысшылардың бәрі. Сонымен 90 сөзін тоқтай түйіні, анасы өзі бас тартты ғой. Бас тартты да бұл кетіп қазір енді міне қараңыз. Енді 9 жылдан кейін келіп тұр анасы. Жаннұрды бересіз бе? Бермеймін Жаннұрды. Неге? Неге беремін? Кезінде тастап кеттік. Қолхат жазып берді ме сізге? Жазып берген. Қандай жағдайда жазды? Өз еркімен жазды ма? Мәжбүрледіңіз бе? Қарындасыммен күйеу балама жазып тұрып берген. Не деп жазды? Мәтінін еске түсіріңізші. Менен мұтықпан 9 жылдан. Сіз болдыңыз ба сол кезде? Мен болғанмын жоқ. Басқасында неге болмайсыз? Мен болмаған себебім бұл айтты. Мен өзім Қырғызстанға барамын да нотариустан жаздыртып кімге бересің деді. Мен енді қарындасыммен күйеу балама беремін деді. Қараңыз, түбегейлі бас тартам әлде уақытша қарауға қалдырдым деді. Жоқ, уақытша емес. Түбегейлікті бас тартам, мен қызымды алмаймын. Сендердің тұқымдарың деді. Рахмет. Рас па? Жоқ, өтірік. Толығырақ біздің тілшілерге айтқан екен, қандай жағдайда бергенін, қандай жағдайда қолхат жазғанын экранға зер салайықшы. Тура осы жерде жеңіл машинамен тұрды. Ол машинаның ішінде папасы бар, осы жерде. Тура осы жерде. Машинаның ішінде папасы бар, сол қазір қызымды алып алған әкесі, шешесі бар, солар маған қағаз жазғызамыз деп. Папасы айтты, мен қадымдай қорқытты да, андай бір жаман балағат сөздермен айтты. Сен где-то мен қырғыз болғансын, анау нем жоқ болғансын, сондай немен, даже қолында кішкентай қызымды да алып жоқ қылып жіберсек, ал прям мына милициялардың несіне әкеп қойды да, мен осылай жазасың, отказ жазасың, болмаса біз салып береміз, мына қолында кішкентай балаңнан да айырыласың, саған сол керек па деп кәдімгідей угроза жазады. Мен қорықтым, қорыққанымнан мен солай жазып бердім. Мен амалым болмады, өйткені маған басқа не болмай қалды да, қызымдан кішкентай қызымдан алып айырылып қаламын деп қорқтым, өйткені үлкен қызымды уже алып кетіп отыр ғой бұлар. Талғат мырза, қаншалықты рас? Мынаның 99% өтір. Назгүлдің тұңғыш қызынан бас тартқаны рас па? Баққан ананың ақиқаты қандай? Шағын жарнамадан соң білеміз.
ақсақал екеуміз деп жерге қараймыз бе енді? Зина деген нәрсені Жоқ, молодец, білесіз ба? жоқ Байға екенсіз. сол бар болса не білесің? Білесіз. Әлі де міне 60-қа келсем де Айтпаңыздар. жақсы келіншек болса шамам келеді, екеуі болса шамам келеді. Қызыңыз нешінші сыныпта оқиды? Назгүл біледі. Қыздың есімі кім? Бұрынғы аты Жаннұр екен. Қазір Білмеймін, есімде оның ештеңкесін білмеймін. 9 жыл бұрын қызымды тартып ал. 37 жастағы Назгүл Тұрсынязова көремізден араша сұрайды. Айтуынша бұрынғы күйеуі қызын жылдар бойы жасырып, қарындасының қамқорлығына берген. Баласын іздеген әйелді танысымен қорқытып, ақшасымен арбапты. Десе де экс-жары Талғат Мамытбеков Назгүлдің айтқанын жоққа шығаруда. Назгүл баладан бас тартып, маған аманаттады дейді ол. Сонымен 9 жыл бұрын жоғалған қыз қазір қайда? Талғат Мамытбеков экс-келіншегін неге баласымен жолықтыруға қарсы? Көреміз. Қыздың есімі кім? Бұрынғы аты Жаннұр екен. Қазіргі аты. Білмеймін, есімде оның ештеңкесін білмеймін. Қалай онда сіз әкесіз білмесеңіз? Өзі білсін, өзі айтсын, бәрін өзі айтсын. Өзі бәрін біледі ғой, бастап отырған ол. Ең бірінші кінә сізден кеткен. Сіз өзіңіз түртіп қойғансыз. Одан кейін жоспарсыз бала дүниеге келген. Рас, онысы рас. Бірақ ар жақта әйеліңіз қиналып ауырып жатыр. 4 бала туып берген сізге ол әйел. Білмеймін қандай жағдайда өмірде бар ма ол әйел қазір? Бар. Жасы ұзақ болсын. Денсаулығы жақсы. Әлі бірге тұрып жатсыздар ма? Бірге тұрамын. Бірге жүремін. Назгүлден кейін тағы да әйел алдыңыз ба? Қыз? Жоқ, алғанмын жоқ. Ағасы, сіз ақсақалсыз. Ақсақал екеуміз деп жерге қараймыз бе енді? Зина деген нәрсені Жоқ, молодец, білесіз ба? Байға сол бар болса не білесің? Әлі де міне 60-қа келсем де Айтпаңыздар. жақсы келіншек болса шамам келеді, екеуі болса шамам келеді. Сіздің айтып отырғаныңыз мақтанатын нәрсе емес. Сіздің мақтанатын нәрсе емес. Жақсы келіншек алу үшін жақсы жар болу керек. Қазір қызын жағдайы қалай? Ол кісі ойланбайды. Құдайға шүкір, қыз деген елдің алдындағы, баланың алдындағыдай. Соңғы рет қашан көрдіңіз? Осы көктемде де барып көрдім, жақында да барғам, мен барып тұрамын. Сізді әке деп тани ма? Таниды, неге танымайды? Жоқ, қараңызшы, Руслан мырза. Айта салайыншы, 9 жыл қарап бағып отырған адам сияқты сөйлейсіз, сіз өзіңіз біреуге бере салғансыз. Есімін де білмейсіз, не істеп жүргенін де білесіз, жақсы, нешінші сыныпта оқиды? Нешінші сыныпта оқиды? Назгүл біледі, бәрі Назгүлден сұраңыз. Назгүл қайдан біледі, 9 жыл бойы көрмеген. Бәрін тексеріп, зерттеп жүрген осы. Қызыңыз нешінші сыныпта оқиды? Назгүл біледі. Сіз ештеңені білмейсіз. Қызға қатысты. Сіз біреуді бүлдіруге құмарсыз. Жоқ, ондай емес. Екінші, үшінші әйел алуға құмарсыз. Бірақ қызыңызды бағуға, әкелік мейірім беруге сіз Мен асықпайсыз. кішкентайынан сол қызды бақтым. Қақпадыңыз. Кішкентайынан қарындасыма табыстадым деп айтыңыз. Талғат мырза ештеңе білмейді, өйткені білем деген көп сөз, білмейм деген бір сөз. Бірақ сіздің қызыңыз Жаннұрды асырап алған отбасымен біз тілдестік. Көз жазып қалған қызыңызды 9 жылдан бері баққан отбасыдан біз сұхбат алдық. Олардың мәлімдемесін тыңдауға дайын болыңыз. Бұл баланы мен жаңағы әкесі айтты бұны. Жаңағы ана кісіге мына жаңағы апарды жан жаққа апарғаннан ешкім қабылдамағаннан кейін бұл баланы әкесі айтты, мына бауырыңа басып алшы дегеннен кейін әкесі маған өзі маған қолыма берді. Жоқ, сол баланы қолыма алғанда жаңағы баланың басы биттеп кеткен, тырнағы деген аюдай, жаңағы асты ойылып кеткен баланың шешесін тастап кеткеніне бірталай уақыт болыпты. Білмеймін, жарты жыл болды ма, болмады ма, сондай көп уақыт болып кетіп қалыпты шешесі. Содан кейін жаңағы балаға жаным ашып, жылап жаңа баланы көргенде до того менің жаным ашыды, жаңа баланы бауырыма басып алдым. 13-ші жылы баланы қолға алдық, одан кейін бір іздеп келген жоқ. Бірақ ол шешесі алғаннан кейін жаңағы баланың несі жаңағы ештеңесі, ешқандай құжаты жоқ болды ғой. Содан кейін жаңа бала шешесі маған менен қайта ақша сұрады. Жаңағы білмеймін неге сұрадым. Біресе шешем ауырып жатыр деді. Біресе тағы да бірдеңке ауырып деп қайта ақша сұрады. Содан кейін мен айттым, мен саған ақша бермеймін дедім. Ешқандай ақшам жоқ менің. Ондай сұрай беретін болсаң, балаңды алып кет дедім. Қанша жолы звондап айтты мен оған. Мазасын алдың ғой, талай рет мазасын алдың. Ақша сұрағаныңыз рас па? Назгүл, талай мазасын алдың ғой, қандай қыл? Оның бәрі өтірік. Маған звондамағанда, ешқайсы хабарласпағанда. 9 жылда бір рет іздеп есік қағып келген жоқ дейді, рас па? Мен ол жаққа бара алмадым. Талғаттан сұрап жүрдім мен. Неге сіз енді бәрін білдіңіз ғой, қарындасына өткізіп жіберген. Неге қарындасын іздеп таппадыңыз? Назгүл, былтырған екеуміз кезіктік. Мен қарындасының үйін осының өзін айтқаннан кейін ғана барып білдім мен. Өйткені қарындасын Қаракемердегі недегі үйін білмегем. Қызыңыздың қалай бойжеткеніне куә болғыңыз келетін шығар. Қазір біз сұраған болатынбыз. Қыздың мінезі қандай, оқу үлгерімі қандай деп, қазіргі анасынан. Өйткені толық негіз бар қазіргі анасы деп айтуға.
Экранға зер салайық. Бала өте ақылды, өте ақылды. Ол тәрбиеге де байланысты ғой. Тәрбиеге байланысты. Жаңағы баланы өзім оқыттым. Олимпиадаларға қатысты. Жаңағы республикалық ғылыми жоба жазып, одан кубок алды, медалін алды. Абай оқуына қатысып, одан бірінші орын алып, медалін алды. Неше түрлі ағылшын, орыс тілі, математикалардан олимпиадаларға қатысып, жүлделі орын алып жатыр. Бала өте алғыр, балаға мен жанашыр, бауырмал, мама деп мен жаны алдым. Барлық жағдайы бар. Барлық жағдайын жасап қойғанбыз. Әппақ төсекте жатады. Өзім кимеген нәрсені оған мен киіндіріп, ішіндіріп, жағдайын жасап отырмыз. Бұл кісінің әңгімесін тыңдасақ, әңгімесі жақсы, келіп тұр. Бірақ анау арасындағы сенімсіздік бар да, бір даусында діріл бар ма? Дірілдеп дауысы. Бір күнәлі сезім бар сияқты ма іштей. Жоқ, алып қояма деп жатыр, алып қояма дейді. Жақсы, енді Талғат мырза, сізге бір сұрақ қояйыншы, сол сұраққа жауап беріңізші. Жаннұр, биологиялық анасына ұқсай ма? Тура мынаның өзі. Біз Назгүл ханымның ісі бойынша Қордай аудандық білім бөлімінің басшысы Санат Әшірбековтен сұхбат алған болатынбыз. Экранға зер салайықшы. Маған қазір Назгүл Тұрсниязова есімді Қырғызстан Республикасының азаматшасы қайырылды. Осыдан 9 жыл бұрын азаматтық некеде болған екен Қазақстан Республикасының азаматыменен. Екеуінің арасында дүниеге нәресте келген екен. Екеуінің арасында келеңсіз оқиғалар орын алады. Баланы анасынан алып қалған көрінеді. Қазақстан Республикасының азаматы. Қазір енді құжаттар жасатып алған дегендей әңгіме айтылып жатыр. Барлық құжаттарын біз енді қабылдап аламыз, қолдағы бар. Неке және отбасы туралы заңына сәйкес жұмысты жүргізетін боламыз. Егжей зерделейміз бұл мәселеменен. Тиісті мемлекеттік органдармен байланыста боламыз. Қажет болатын болса, Қырғызстан Республикасының консультациясымен хабарласамыз. Бұл жұмыстардың барлығын түбіне дейін жеткізуге жағдай жасайтын боламыз. Заң аясында біршама жұмыстар іске асырылады. Қазір бізге байланысқа Қордай аудандық білім бөлімінің қызметкері Айгүл Мәлікова ханым шыққан екен. Айгүл ханым, қайырлы кеш, Еуразия бірінші арнасы көреміз бағдарламасы. Аталған мәселе жайлы не білесіз? Бұл мәселе жайлы қазіргі таңда жан-жақты зерделеніп жатыр. Яғни қазіргі таңда бала туылып жатқан азаматшамен сұхбаттасты. Ол кісінің айтуы бойынша бұл құпиялы іс болған екен. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 138 бабына сәйкес осы мәселені жариялауға мүмкіндік жоқ қазіргі таңда. Осыған байланысты жұмыс атқарылады және биологиялық анасына заң аясында көзделген ережелерге сәйкес жауап беріледі. Өтінішін қайырған. Айгүл ханым, 13 жастағы қыз асырап алған отбасының заңды баласы ғой қазіргі таңда, құжат бойынша. Қазіргі таңда заңды ма, заңсыз ба, оның бәрін зерделенеді. Егер заңсыз болса, өзіміздің тарапымыздан құзыретті органдарға хабарлаймыз, заңсыз болса. Ал егер заңды болса, бұл тек қана биологиялық анасына сотқа қайырылуға керек. Мына сұраққа жауап беріңізші, асырап отырған отбасы қыздың туу туралы куәлігін сізге көрсетті ме? Жоқ, әлі көрсеткен жоқ. Біз шақырттық, біраз тек қана телефон арқылы хабарласты. Кел дегенге уақытты келген жоқ. Кеше келу керек болған. Осы аптаның ішінде өзіміз бар зерделейміз. Сіз білім қызметкерсіз сол жердің. Енді қазір сіз айтасыз, метркені маған көрсеткен жоқ дейсіз. Ал бірінші алғашқы мектепке келген кезде сіздер метркесіз, туу туралы куәліксіз қабылдадыңыздар ма? Или туу туралы куәлік болды ма сол кезде? Ол жағын қазіргі таңда білмейміз, бірақ білім және білімнің кодексі негізінде оны білмеймін дейсіз. Айтайын да, бізде көптеген бала туу туралы куәліксіз балалар бар. Бірақ білім туралы заңына сәйкес біз міндетті түрде мектепке қабылдау керекпіз. Бір айдың көлемінде істің нәтижесі белгілі болады ғой.
белгілі болады. Мен өзім баланы құқық қорғайтын органда жұмыс істеген соң бас маман болған соң. Заң аясында құқық бұзушылық болса, біз керекті тиісті органдарға хабарлаймыз да, өзіміздің тарапымыздан зерделеу жүргіземіз. Жақсы, сіздерден біз тұшымды жауап күтеміз. Байланысқа шыққаныңызға рахмет, Айгүл ханым. Сонымен заң аясында осындай біршама жұмыстар атқарылатын болады. Егер заңды түрде асырап алса, онда сіз сотқа жүгіне аласыз. Ал егер заңсыз болса, жағдай басқаша. Барлық мақсатыңыз, мүддеңіз қызыңызға бүкіл шындықты айту, иә? Иә. Ал ол шындық қызыңызға керек пе, қалай ойлайсыз? Сол ғой. Сіз ойланып алыңыз, бізге сіздің қызыңызды асырап отқан ана келесідей үндеу айтқан болатын. Әлде өтініш десек те болады. Экранға әзер салайық. Енді сіздерден мен өтінетінім, қазір қызымыздың переходной возраст ғой енді жаңағы, соның психикасын бұзбау үшін, оның келешегін ойлап, оған теспеулеріңізді өтінемін. Оларға балаға өте қиын ол қабылдайды, себебі ол өзі мынандай тез өзіне қабылдағыш бала. Сондықтан оның психикасы бұзылмасын, ол біліп қойса, келешегі оның не болады? Келешегін ойлау керек. Сіздерден үлкен өтініш, осы балаға ешқандай кедергі жасамаңыздар. Осы ортада қазіргі жағдайына ешқандай кедергі жасамауларыңызды өтінемін. Кейін өзі кәмелет жасқа толып алғаннан кейін, өзі ар жақ, оң жақ, сол жағын бәрін түсінгеннен кейін, өзі барлығын біліп, естіп алады. Назгүл ханым, біз сіздің өтінішіңізді жерге қалдырған жоқпыз. Журналистік зерттеу жүргізіп, бағып отырған ата-анасынан сұхбат алдық. Өзіңіздің күйеуіңізді шақырдық. Енді шешім сізде. Өйткені туған ана өзіңіз. Қандай жағдай болмасын, қыз өзінің биологиялық анасын білуге құқылы. Отбасыңыз да, басқа жағдайға ұрынсаңыз да, қайта 9 жылдан кейін айналып келсеңіз де, сіз келдіңіз, ештен кеш жақсы. Бірақ қызыңыздың қазіргі тұрмысында қаперіңізге ұстаңыз. Қазір қызға обал болып, негізі асыранды бала дейміз, асыраған балалар ешқашанда өзінің шешесін, өзінің әкесін күтпейді. Өйткені ол сол жаққа сіңіп кеткен, сіз барғаннан ол сізді жақсы көрмейді, мүмкін сізді ұрып, бетіңізге түкіріп те жіберуі мүмкін. Өлі риза болмай, тірі байымайды дейді. Біз әке шешемізді, әкені әке, ананы ана деп қабылдамасақ, адам бұл дүниеде берекені де, байлықты да, бақытты да таба алмайды. Сондықтан сіз осы күнге дейін Құдаймен тәуекел болдыңыз ғой. Сол сияқты Құдайға тәуекел етесіз. Аллах сол қыздың жүрегіне бір күні салады. Сол кезде ол ізденеді. Ізденген кезде сізді тауып алдыңызға келеді. Заң сізді қолдай ма, қолдамай ма, оны бір айдан кейін мамандар айтады. Десе де, ана мен баланы ажырату үлкен айып. Бірақ баланың жүрегіне жара салу, ол одан да өткен сорақылық. Соны естен шығармаңыз. Келістік қой. Бүгінге осы сіздермен болған көреміз. Мен Руслан Өтепбай, өте бай болыңыздар. Назерке, мына жігіт танисың ба? Танимын. Кім? Азамат деген жігіт. Азамат Томиристің биологиялық әкесі болуы мүмкін бе? Назерке? Мына қызды бетсіз қылған өзін, ал өзін студияда бетпердемен отырсын. Осы жігіттікке жараса ма? Беті қоңапты өзінің несін мүшесіне қойғызып. Назерке, Еламан деген кім? Еламан дегенде осы мен Тұман жақтан даруыз алып кеткен кезде сол баламен таныстым. Сөзімен бауырады ма, көзімен бауырады ма? Көзімен. Көзімен? Мен бұл қызбен танысқан кезде біріншіден август айы емес, августтың алдындағы ай дұрыс па? Назерке, сенің ішкі түйсігің не дейді? Қайсысы сенің қызыңның әкесі болуы мүмкін? Азамат немесе Еламан? Қызында болуы мүмкін білесің бе? Дұрыс айтпасыңыз. Биологиялық туыстық ықтималы бойынша